Астана 2017 жылы Экспо өткізу құқығын жеңіп алып дайындықты күшейтті. Ғалымдар мен әлемнің 100-ден астам елінен келетін сарапшылар болашақтың энергиясына қатысты көз қарастарын білдіреді. Астана Экспо 2017 ауқымды шарасына қатысты ең маңызды жаңалықтар. Мамандандырылған халықаралық Астана Экспо 2017 көрмесі бірнеше бағытта зерттеу жүргізуді көздейді. Олар энергия саласында тұрақты дамуға қалай қол жеткізуге болады? Оған қандай жаңа технологиялар көмектесе алады? Адамдардың энергияны тиімді тұтынуға деген көзқарасын қалыптастыру жолдары қандай? Жер шарының әр тұрғынына энергияны қайдан аламыз? Соңғы сұраққа Slow Food Eco гастрономиялық қозғалысының мамандары 30 жыл көлемінде бір жауапты айтуда. Ол қоректену арқылы. Асықпай талғаммен және денсаулыққа зиянсыз түрде. Slow Food Италияда пайда болып, кеңінен тараған қозғалыс. Ерекшелігі америкалық фастфудқа қарсы бағытталған шара. Я всегда на Slow Food смотрю. Мен Slow Food-ты биоалуантүрлілікті сақтау тұрғысынан кең көлемде іс жүргізетін қозғалыс ретінде түсінем. Қоршаған орта өте нәзік жаратылыстан тұрады. Биоалуантүрлілікті сақтамай, біреуін жойып алсақ, ол келесі түрдің жоғалуына алып келеді. Slow Food-тың тағы бір бағыты – экотуризмді дамыту. Себебі бұл салада биоалуантүрлілікті сақтауға өзіндік үлес қосады. Қазіргі уақытта бұл қозғалыс әлемнің 150-ден астам елін қамтиды. Осы ұстанымның жолын қоушы 100 мыңнан астам адам бар. Ұйымның Қазақстандағы өкілдігі 2008 жылы ашылды. Алматы, Ақмола облысы, Ақтау мен Шымкент, сондай-ақ Астананың жастары оның дамуына қолдау жасап келеді. Атап айтқанда, дәстүрлі мал шаруашылығын дамыту, таза отандық өндірісті арттыру, ұлттық асхана мәзірін насихаттауға шақырады. Мәселен, саумал қымызды алайық. Оның адамға пайдасы жайлы елімізден тыс жердегі адамдарды жақсы таныс. Когда еще в 50-х годах строились дороги, тұтқынға түскен неміс жауынгері 50-ші жылдары жол салып жүріп, туберкулез ауруына шалдығады. Оның науқастығын білгеннен соң лагерден қуып жіберген дейді. Артынан ол қазақ шаруаларының қолында бие сүтімен емделіпті. Міне содан сауығып, өзі де қымыз өндірісін дамытады. Бүгінде оның ісін күйеу баласы Ганс Сольман жалғастыруда. Уақыт өте Ганс жаңа технологиямен қымыздың пайдалы қасиетін ұзақ сақтау тәсілін ойлап тапты. Ол осы құрғақ бие сүті. Құрғақ сүт алу үшін саумал алдымен мұздатылып, артынша кептіріледі. Орта есеппен айтсақ, 200 литр өнімнен 19 келі ұнтақ алынады. Ол дегеніміз шикізаттың 10%-ына тең. Істі жүргізуде жылқының тұқымы үлкен маңызға ие фактор. Қазақ даласында өскен бие ғана саумалды мол береді. Сондай-ақ олар құбылмалы ауа райы жағдайына тез бейімделгіш. Жылқының тағы бір қасиеті оның тазалықты сүйетіндігі. Міне сол үшін де ол рух, денсаулық пен күш-қуаттың белгісі, әрі сенімді серік саналады. Данный продукт является лидером по количеству витамина С. Витамин С, он показывает сопротивление. Бұл өнім С дәруменінің молдығы бойынша көшбасшы. Дәл осы С дәрумені вирустарға жақсы қарсылық танытады. Негізі қымызда А1, В1 деген сынды 40-қа тарта дәрумен бар екендігі анықталған. Оның ішінде адамға аса қажет клеткаларды қалыптастыратын қышқылдар, кальций мен фосфор да бар. Міне осыны ата-бабамыз бұрыннан білген және негізгі сусын ретінде тұтынды. Біздің генімізде оған қалыптасқан. Қымыз ішер болсақ, ағзамыз тез қабылдайды. Этим самым, выпивая стакан молока кобылева, наш организм легче его усваивает. Қазақстанда мұндай дәстүрлі өнім түрі өте көп. Ал оны дайындау әдісі, қалыптасқан салт пен ұлттық мәдениетті келер ұрпаққа үйрету ұмыт қалмағаны маңызды.
Slow Food қозғалысында осы мақсатты ұстанады. Айта кетейік, бұл жұмысты халықаралық деңгейде жүргізеді. Сондай жобаның бірі әлем халықтарының ұлттық құндылығын топтастыру. Ол тізімде біздің қоспа, жент, талқан, құрт сынды өнімдеріміз де бар. Ковчег вкуса, он направлен на то, чтобы... Жоба ұмыт бола бастаған ұлттық тағам түрлерін жаңғыртуға бағытталған. Осылай жасамаса, оның кейбірінің тіпті дайындалу тәсілі де ұмытылады. Құжатта сондай-ақ жойылуға шақ тұрған жемістерді сақтау мәселесі де қарастырылған. Олар бір кездері ауыл шаруашылығының басты өнімі де болған. Бірақ түрлі себепке байланысты қазір аса көп өндірілмейді. Мәселен, Алматының апорт алмасын алайық. Талай бала соны жеп өсті. Бүгінде оны табу қиын. Ал егер таба қалсаңыз, бұрынғыдай дәмді емес. Сапасы нашарлаған ба дейсің? Міне, бұл да оны өсіру, бұрынғыдай күтіп баптау әдісінің ұмытылғандығы. Өндірушілер мен фермерлер өздерінің үздік жетістіктерін 2 жылда бір өтетін Slow Food ұйымының халықаралық Terra Madre форумында таныстырады. Басқосуда азық түлік қалдықтары, ашаршылық, ауыл шаруашылық ісін жүргізу, еңбек нарығы мен шикізатты дұрыс пайдалану сұрақтарды талқыланады. 2015 жылы Миланда әлемді тамақтандырамыз тақырыбында экспо көрмесі өтті. Slow Food бұл мәселені шешу бойынша өз нұсқасын ұсынды. Бүгінде әлем бойынша акселераторлық компаниялар қызметіне деген қызығушылық артқаны байқалады. Олар стартап жобаларға инвестиция іздестіру, кәсіби қолдау қызметін атқаруда. Бизнес акселераторлар жиі байқаулар ұйымдастырып, үздік шыққандар арасынан артықшылығы мол, әрі жақсы табыс беретін жобаларды таңдап алады. Ал мұндай әріптестік қандай да бір ел аумағымен шектелмейді. Әдетте олар халықаралық деңгейде жұмыс жасайды. I had a look at all the investment flows over the last period of time, a short period of time. Why does соңғы жылдары инвестиция жиі құйылып жатқан салаларды зерттедім. Егер әлемдік деңгейде қарастырсақ, ақшаның 3/2 бөлігі энергия саласына бағытталған. Оның ішінде сарқылмайтын қуат көзін дамыту жобаларына. Ақшаның 3/2 бөлігі дегеніміз ауқымды қаражат. Ал ол қай елге инвестиция жасалынды дегенге келсек, түрлі ой туындайды. Біреулер осы саладағы белсенді жұмысы үшін Германия деп жатады. Ал егер энергияның жекелеген бағыттарын, мәселен, күн қуатын алсақ, ол Қытай. Олар инвестицияның 30% осыған жұмсады. 2015 жылғы жел қуаты бойынша көрсеткіш тіптен жоғары. 50%. Қытай тек қаржылай қолдаумен емес, баламалы қуат көзін өндіру бойынша да көшбасшы. In China. So China is a leader in the in investments in building capacity for renewable energy. Айта кетейік, Қытай әлем елдері ішінде энергияны ең көп тұтынатын мемлекет. Соған байланысты баламалы қуат көзін өндіруді арттыру ниетте. Жоспар бойынша 2020 жылы ол 15%-ға жетуі керек. Десе де ол кезде 60%-дан астам энергия көмір арқылы алынады. Міне сол үшін де бұл ел қазір баламалы қуат көзі өндірісін арттыруға ұмтылуда. Басымдық беретіндері жер мен күн энергиясы. Ал қаржының басым бөлігі осы салаға жұмсалған. Ерекше өнертабыс болса, оны қолдауға кәсіби түрде жетілдіруге дайын. The success for energy companies or startup companies in energy is not very different from any startup. Меніңше, энергия саласындағы компаниялардың жетістігі өзге стартап жобалардан еш ерекшеленбейді. Қайда болмасын табысқа жетудің бірнеше шарты бар. Біріншіден, кәсіби топ болуы. Оның ішінде техникалық мамандармен қоса коммерциялық жағын жүргізетін адамдар да бар. Екінші, сіз жасайтын өнімге деген нақты сұраныс көлемін анықтай білу. Міндетті түрде тұтынушы қызығатындығына көз жеткізу керек. Бұл жерде сезімге берілуге, арман жетегінде жүру жарамайды. Сондай-ақ, соңғысы, ол инновациялық және адамдар өміріне жаңалық болып енуі керек. And finally, of course, the product and the proposition needs to be new. It needs to be innovative. It needs to be a change.
Бишеп Мырза, тап осы талаптарға сай келетін жобалар Экспо 2017 көрмесінде де көп болады деген сенімде. Осы арқылы Қазақстан жаңа қырымен танылады. Астанада 11-ші инновациялық конгресс болып өтті. Оның жұмысына отандық және халықаралық сарапшылар, ұлттық холдинг пен даму институтының өкілдері қатысты. Осы жолы қозғалған тақырыптар энергия саласындағы инновация, жаңа материалдар, ақпараттық және коммуникациялық технология мен ауыл шаруашылығы өнімін тереңдетіп өңдеу. Сондай-ақ жаңа бизнес жобаларды қолдау жайы да сөз болды. Хотел бы отметить, что за последние 6-7 лет выдано государство. Ерекше айта кететін жайт, соңғы 6-7 жыл көлемінде мемлекет тарапынан берілетін инновациялық гранттар саны артты. Ал олардың коммерцияланғандары саусақпен санарлық қана. Себебі бұл жұмыста инкубатор, венчурлық қор, кеңсе беру сынды тетіктер қамтылмаған. Сондықтан енді жобаларды жасау кезінде оны алға жылжыту, дамытып отыру тетіктері қоса қарастырылады. Стартап команд, продвижение и сопровождение проектов. Конгресс барысында 26 инновациялық жоба таныстырылды. Олардың арасында баламалы қуат көзі бойынша да келгендер бар. Тиімді жұмыс жасайтын жел генераторын Чокин атындағы Қазақ ғылыми зерттеу институтының мамандары құрастырған. В нашей ветроустановке используются три силы для генерации электричества. Первое – это непосредственно сам удар. Біздің құрылғымыздың қанаттары желдің әсерімен айнала бастайды. Бұл қуат алудың бірінші жолы. Одан тыс тағы екі күш арқылы алынатын энергия бар. Оның басты артықшылығы да осы. Генератор толық қуатында энергия өндіріп береді. В замкнутом пространстве, то есть воздух поднимается вверх при естественных условиях. За счет этого у нас максимальный эффект для генерации электричества. Жас ғалымдар ендігі кезекте оның бөлшектерін өзімізде өндіріп, генератордың құнын төмендетуді ойластыруда. Осылай жасаса, өнім 40%-ға дейін арзандайды. Инвесторлар қажетті зауытты салуға қазірден қызығушылық танытып отыр. Конгресте таныстырылған тағы бір жаңалық ауыл шаруашылығына қажетті инновация. Мамандар оны жасау арқылы экологиялық мәселе шешіледі. Ал қолданғанда өнімділік жақсарады дейді. Наша компания занимается изготовлением вот таких вот замечательных инновационных трубок почвенного капельного орошения. Біздің компания міне мынадай шағын түтіктерді өндіреді. Ол тамшылатып суғаруға ыңғайлы, әрі тиімді етіп жасалынған. Оның құрамының 70% автокөліктің дөңгелегінен алынған шикізаттан тұрады. Можем говорить такую резиновую, и потом по новейшей технологии экструдируем вот такой вот продукт. Жаңа өнімнің артықшылығы не? Түтіктер ылғал көрсеткішін сезетін құрылғыға қосылған. Арнайы сенсор тиісті көрсеткішке жеткен соң су беруді тоқтатады. Түтікше ұзақ жылға жарамды. Топырақ астында шірмейді. Қатты аязда жарылу не сыну қаупі де жоқ. Мұны жасау үшін қалдықтар өңделеді және оны қайта тиімді пайдаланамыз. Что это хорошее решение и идет снижение техногенных отходов, и в то же время идет инновационный продукт. Түтікше өсімдіктің тамырына жақын тартылады да, ылғалды көрсетіп тұратын арнайы құрылғыға жалғанады. Оның суды үнемдеу көрсеткіші де жақсы. Өйткені қажет кезінде ғана суғарғандықтан артық шығынға жол берілмейді. Автоматты түрде бақылау аппараты Қазақстандағы жермен жұмыс жасайтындарды қатты қызықтыратыны анық. Бұл әсіресе оңтүстік өңірде көкөніс өсірумен айналысатындарға ыңғайлы. Жобаның өзге де артықшылықтары бар. С помощью нашего шланга также можно 4 функции делать. Собственно, орошение. Второе, если вы в жидкости разведете... Бұл түтіктің атқаратын 4 қызметі бар. Біріншіден суғару дедік. Екіншіден тыңайтқыш сүйік болса, оны да суға араластыруға болады. Сосын тағы бір жиі кездесетін жай. Топырақтың тығыздығы жоғарылап қатып қалады. Мұндайда түтікшемен ауа үрлеп, оны қопсытамыз. Соңғы 4-ші қызметі тек біздің құрылғыда ғана бар. Егер де топырақта ылғал жоғары болса, онда артығын сорып алады. Жалпы жермен кешенді түрде жұмыс жасайды. Влагу из почвы. Таким образом, речь идет вообще о комплексном подходе в орошении почв и не только почв, но и искусственных грунтов.
Таныстырылған жобалар арасынан болашағы бар деген стартаптар іріктеліп алынды. Және технологиялық даму жөніндегі ұлттық агенттікпен әріптестік бойынша келісім мен меморандумға қол қойылды.